Қалаға ыстық су беріле бастады, ал ауыз су кеше күндізгі 3-тен бастап тұрақты түрде берілуде. Тек су құбырларына шыққан ақауға байланысты 26-27 шағын ауданның кейбір үйлерінде су жоқ, өйткені жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрылыс жұмыстары ертеңге қалмай аяқталады деп отыр жауаптылар. Ақтаулықтар бір апта бойы ыстық сусыз отырды. Мәселе маектегі 6 қондырғының біреуінің істен шығуынан болды. Сол үшін кәсіпорын 4-ші желтоқсаннан бері су мөлшерін көтеру мақсатында ауыз судың қысымын төмендетіп, ыстық су беруді толықтай тоқтатқан болатын. Тек кешелі бері ғана кәсіпорын жұмысы штаттық режимге көшіп, қалаға ауыз су да, ыстық су да толық тарай бастады. Қазірде кәсіпорын штаттық режимде жұмыс істеуде. Ауыз су мен ыстық судың қысымы тиісті деңгейде беріліп жатыр. Енді қазіргі кезде тұрғын үйлерге қызмет көрсететін ұйымдар, пәтер иелерінің кооперативтері өз абоненттерін сумен қамтамасыз ету жұмыстарын жүргізіп жатыр. Маек ыстық суды таңғы 9-дан бері үзілсіз таратып жатыр. Тек әр үйдің қызмет көрсетуші мекемесі жертөледен құбырды қосып, әрі қарай пәтерлердің сумен қамтылуына мүмкіндік жасайды. Ал оны тұрғын үй инспекциясы мамандары қадағалауға алған. Қызмет көрсетуші мекеменің тарапынан ішкі құбырларында ақау шықпаса, бүгін кешкеге дейін түгел қалаға ыстық су келетін болады. Қаланы сумен жылумен қамтып отырған кәсіпорын мамандары барлық мәселе жойылды, өндіріс тұрақты режимде жұмыс жасап тұр. Тұрғындарға енді алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Ақсындар Табылды, Нұрсұлтан Нұржан, Дидар.